Бұл оқиға түнде болды. Ал соңына дейін тыңдасаңыз, сіз де ойыңызды өзгертесіз. Каналға жазылып, әңгімені өткізіп алмаңыз. Түн. Сағат 2:13. Үй іші тым тырыс. Тіпті сағаттың тықылы да қатты естілетіндей. Айгүл төбеге қарап жатыр. Көзі ілінер емес. Жүрегі біртүрлі мазасыз. Неге ұйықтай алмай жатырмын? Күйеуі Дәурен іссапарда. Үйде тек өзі, екі баласы және қайнағасы. Кенет дәл жақтан біреу жүргендей дыбыс естілді. Айгүл елең етті. Құлағын түрді. Тағы да абайлап басқан аяқ дыбысы. Балалар шығар деп өзін жұбатты. Бірақ дыбыс балалар бөлмесінен емес, керісінше, ас үй жақтан шықты. Сосын оның бөлмесінің есігінің тұтқасы жай ғана қозғалды. Айгүлдің жүрегі аузына тығылды. Телефонын қолына алды. Байланыс жоқ. Демін ішіне тартып, қимылсыз жата қалды. Сырттан бір дауыс естілді. «Айгүл, ұйықтап жатырсың ба?» Бұл дауыс қайнағасының дауысы еді. Айгүл кішкентайынан момын болып өсті. Анасы жалғыз өсірген. Анасы төрт баланы жалғыз өсіріп, барлығын жеткізді. Айгүл үйдің үлкені еді. Сол үшін ерте есейді. Ерте жауапкершілік алды. Шыдау керек дегенді ерте үйренді. Әйел адам шыдамды болуы керек деген сөзді анасы жиі айтатын. Ол соған сеніп өсті. Дәуренмен танысқанда Айгүл өзін бақытты сезінді. Жігіт сыпайы, сабырлы, көп сөйлемейтін. Той болды. Айгүл үлкен үйге келін болып түсті. Қайын енесі тірі кезінде оны жақсы көрді, қызындай қорғады. Ал қайнағасы әуелде салқын, көп сөйлемейтін, қатал адам сияқты көрінді. Бірақ ешқашан жамандық істемеді. Айгүл оны әкедей құрметтеді. Қайын енесі болмаған соң үйдің іші өзгеріп кетті. Дәурен жұмысқа көміліп кетті, үйге кеш келетін болды. Кейде апталап іс сапарда жүретін. Үйдің тамағы, баласы, тірлігі, бәрі-бәрі Айгүлдің мойнында. Қайнағасы бұрынғыдан да үнсіз бола түсті. Бірақ соңғы айларда оның көз қарасы өзгере бастады. Бір күні Айгүл ас үйде ыдыс жуып тұрғанда, қайнағасы артынан келіп, «Шаршап жүрсің ғой», – деді. Бұл сөз бұрын соңды аузынан шықпаған. Айгүл селк ете қалды. Иә, сәл. Жүрегі қысылып кетті. Сол күннен бастап ол адам кейде тым ұзақ қарап қалатын болды. Кейде артық сұрақ қоятын болды. Кейде үйде жалғыз қалуға тырысатын сияқты көрінді. Әртүрлі ойлар. Айгүл өз-өзімен күресті. Мен жаман ойлап жүрмін. Ол үлкен адам. Бұл мүмкін емес. Бірақ жүрегі күн сайын ауырлап бара жатты. Міне, сол түн. Есіктің тұтқасы қозғалған сәт. Айгүл көзін жұмып, демін ішіне тартып жатты. Сырттағы адам есікті жайлап итеріп көрді. Ашылмады. Бірнеше секунд үнсіздік, сосын аяқ дыбысы алыстап кетті. Айгүл сол түні таң атқанша ұйықтамады. Сол оқиғадан кейін Айгүл үйде жалғыз қалмауға тырысатын. Балаларды қасынан шығармайтын болды. Түнде есігін іштен құлыптап жататын болды. Бірақ мазасыздық кетпеді. Бір аптадан кейін Дәурен келді. Айгүл жүдеп кеткен. Тамақ үстінде Дәурен: «Неге арықтап кетіп кеттің?» – деді. Айгүлдің көзіне жас келді. Сол түні ол бәрін айтты. Бірақ Дәурен қалай әйелінің сөзіне сенер ме екен? Сол түні балалар ұйықтаған соң Айгүл ас үйде үнсіз отырып қалды. Дәурен телефон шұқылап отыр еді. Айгүл, саған бір нәрсе айтуым керек. Дәурен басын көтерді. Не болды? Айгүлдің даусы дірілдеді. Соңғы кездері мен бұл үйде өзімді қауіпсіз сезінбеймін. Дәурен қабағын түйді. Неге? Айгүл үнсіз қалды. Сөз айтуға батылы жетпеді. Сосын ағаң кейде оғаш қылық көрсетеді. Дәурен орнынан атып тұрды. Не деп тұрсың? Ол менің ағам. Айгүл жылап жіберді. Мен жала жауып отырған жоқпын. Тек сол түні ол бәрін айтып берді. Есіктің тұтқасы, түн дауысы. Дәурен үнсіз тыңдап отырды. Сосын: «Сен қателескен шығарсың», – деді салқын дауыспен. Айгүлдің жүрегі сол сәтте сынғандай болды. Сол күннен кейін Дәурен суып кетті. Айгүлмен аз сөйлесетін болды. Үйде ауыр тыныштық орнады. Айгүл өз өзін жей берді. Мүмкін, шынымен мен бәрін асыра сілтеп жүрген шығармын. Бірақ ішкі қорқыныш жоғалмады. Бір күні Дәурен тағы да сапарға кетті. Айгүлдің жүрегі қысылды. Сол түні электр жарығы кенет өшіп қалды. Үй қараңғы. Балалар ұйықтап жатыр. Айгүл төсегінде қозғала алмай жатыр. Кенет дәл жақтан тағы да аяқ дыбысы. Айгүлдің жүрегі тарс тұрс соқты. Сосын балалар бөлмесінің есігі сықырлады. Айгүл орнынан атып тұрды да, шамын жағып жүгірді. Балалар бөлмесі, ешкім жоқ, бірақ есік ашық тұрды. Сол оқиғадан кейін Айгүл бұл үйде қала алмайтынын түсінді. Ол еш шешім қабылдады. Таңертең балаларды жинады, ең керек киімдерін алды, анасының үйіне кетіп қалды. Дәуренге: «Мен біраз уақытқа кетем, ойлануым керек», – деп қана хат жазып қалдырды. Анасы бәрін бірден түсінді. Айгүл жылап отырып бәрін айтып берді. Анасы: «Қызым, кейде үнсіздік сабыр емес, кейде ол өзіңді құрбан ету». Бір аптадан кейін ауылда шу шықты. Қайнағасы басқа бір келінге де тиіспек болған екен. Сонда ғана Дәуреннің көзі ашылды. Ол анасының үйіне келді. Дәурен Айгүлдің алдында басын төмен салды. «Мен саған сенбей, ең үлкен қателік жасадым. Айгүл, мен сені күттім, қорғауыңды күттім», – деді. Дәурен жылады. Бірақ Айгүл: «Мен бұрынғы өмірге қайтпаймын. Мен енді балаларым үшін де, өзім үшін де қорған болуым керек». Өз бетіңше өмір сүруді таңдадың. Бір жылдан кейін Айгүл жұмысқа орналасты. Кішкентай пәтер жалдады, балаларын өзі бақты. Алғаш рет өзін еркін сезінді. Бір күні ол айнаға қарап тұрып: «Сен сынбадың, сен аман қалдың, бұл жеңіс», – деп сыбырлады.